Көпчілік инсонлар қызлар хақыда маслахат берішіне аш көршады. Бірақ қайсы түрдай қызлардан ұзақырақ бөліш хақыда хеч кім ғапырашына қоқлашмайды. Шында қызлар бар ке, олар білен мұнасабат құрыш сізге жүді қатты зарарлары еткізіші мүмкін. Үшпі видео арқалы сіз 5-ті түрдайғы қызлар хақыда біліп олшыңыз мүмкін. Бірінші түрдайғы қыз. Мен өзімні ва сіздің пүлләріңізіні севаман. Одатта бұндай қызлар еркеклеріні соғын сігір деп ойлашады. Пүл беріш кәмайса, яке тоқтаса, башқа кістасы қаппайген еркеклер қойныға ұчып кетішләрі хеч гәп емес. Қойдагы көрі бұндай қызлар кичек гүрухларге, шахарларың қақва қыналарды еғіліп өзлерінің өлчелерінің пойлашады. Топкәнінде есі оларыны осанлықча илінтіріп олышы мүмкін. Бұ түрдегі қызлар өзлерінің ташқы көрінішлерге етібар берішады. Қанчалық чырайлы ва ачық кинсам, шүнче чырайлы көрінаман деп ойлашар екен. Оларының фікіріге көрі яқшы көрініш, бұл бір кәсіп. Шу сәбәпле оларға пардоз-андоз киім кечеклер үшін бой еркеклер керек болады. Хар нәрседен нолы деген қызлар. Бұнда әйелдер үшін хайот хақиқи жанг майдонидир. У фоджа қаһрамони бўлиб, ҳар куни ўз атрофдаги дунёнинг номукаммаллиги билан курашади. Бундай қиз билан муносабатда бўлсангиз, ҳар доим шикоятлар, тунги норозилик қўнғироқлари ва тинмай нолишларга эга бўласиз. Бунга сабаб унинг ҳаёти доимий тўсиқлари ва абадий нолишлар билан ўтишида. У ҳар доим бошқаларга қараганда кўпроқ иш қиламан ва энг кўп азоб чекаман деб ўйлашади. Бұ түрдайы қызлар кичкина нәрседен фил ясашны ұқтырады. Хамы оңге қаршы іш қылады деп ойлайды, яқынлары оңге бамысолы дүшман. Оңге зарар еткәлісін яқшы көрады деп фікірләшады. Дүнио вечне оларге қаршы. Мабода бұ түрдайы қызны ұқтырып қолсаңыз, оның набаттаге бош оғырғыға айланасыз, ва сіздан хам дүшман яса болады. Сізнің аксингіз. Біз шүнчәлік қар қыл фікірләйміз ке, бірге болгарымдан афсусланаман. Бұ сөзін сіз мұнасабатларыңызны бір елден ашмастан ештішіңіз мүмкін. Тұрмыш, бұ қар қыл сынолардан ебарат. Әгер сіз танлыған қызның дүнио қарашы сіздікеден мұтлақы тескәрі болса, бұндай жүт болганыдан болмағаны яқшы. Ихтимол сіз қызны өзгертіріп, оны өзіңіз қоқылаған елге соламан деп ойласаңыз, адашыңыз мүмкін. Одамларны өз хоқламаган нәрсасыга мәҗбурлаш хәмманың қолыдан келә бермайды. Севгидан җинне булдыган кызлар. Бу турдагы кызлар сезне шунчалар севәди ки, хәтта урышып калсагыз, җанларга каст кылышлары мөмкин. Улар сезгә күнегә 100 мәртәдән хат язышады, саатыга қоңгырак кылышады, каерда икәнлегезне текшерады ва хәтта шәһәр буйлап хәрәкәтләрегезне күзәтүш хам мөмкин. Хабарға 20 дақиқа жауап бермесеңіз, сіз сеймайсыз. Мұнасабатлар сіз үшін хеч нәрсе аңлатмайды. Ішті әгер кечікедіген болсаңыз, хиянат қылыпсыз деп ойлашады. Хар бір нәрседе меор болғанындай, севгіде хам меор болушы керек екен. Хаддан артық раш қылышлар ва шу кәбі қарқашалар еркеклеріні тойдырып жіберады ва оқыр-оқыбат ажырашуға алып келер екен. Хамманың алдыда уялдырадыған қызлар. Бұндай мұнасабатларыны қопал қылып айтканда, хатынадан қорқадыған кабулык еркеклер дейлады. Сіз оның тұрмыш ортағы, яки сейген егіт емес, сумкачасыға аксесуар болушыңыз мүмкін. Қандай болмасын, олар сізге өз сөзлеріні өткәрішке қаракат қылшады. Бұ түрдегі қызлар білен сіз елкенгізіні керіп, мағрур юра олмайсыз. Хар қандай даврада сізні ер білен бітті қылышлары мүмкін. Шу орында бір маслахат. Өзіңізге болған ішанчыны сондырадыған инсонлардан ұзағырқақ үйрін. Бұ оматсыз инсонлар қолдан келадыған ең адды іш. Бұйықлар есі сіз бұндан да көпроқ нәрсеге еріші оласыз деп маслахат берады.